Саламатсыздар ма балалар? Бүгін біз Қазақстан тарихы пәні бойынша Қазақстан Ресей империясының құрамында бөлімінде қамтылатын Қазақстандағы жаппай отаршылдық және қоныс аудару саясаты тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабағымызда Ресей империясының қоныстандыру саясатының себептерін анықтап, қоныстандыру саясатының қазақ қоғамы мен шаруашылығына тигізген әсерін талдаймыз. Бүгінгі сабағымызда шаруаларды Қазақстан аумағына жаппай қоныс аудару себептерін түсіндіріп өтеміз. Біріншіден, шаруаларды жаппай қоныс аудару себебі 1861 жылы Ресейде шаруаларды крепостниктік, яғни басбайлы езгіде ұстау жойылды. Екіншіден, Ресей империясы қоныс аударушы шаруалар есебінен қазақ өлкесінің аумағында өзінің сенімді тірегін қалыптастыруды мақсат етті. Үшінші себеп, патша үкіметі орыс шаруаларын жаппай қоныс аударту арқылы қазақтарды егіншілікпен айналысатын отырықшы өмір салтына көшіруді ойлады. Төртіншіден, жергілікті халықты христиан дініне енгізу және орыстандыруды ойлады. Бесінші себеп, қоныс аударушы шаруалар арқылы Қазақстанды орыс империясының сарқылмас мол астығы бар алып қоймасына айналдыруды мақсат етті. 1866 жылы Батыс Сібір бас басқармасы шаруалардың Қазақстан аумағына өз беттерінше қоныс аударуына рұқсат етті. Қазақстанға қоныс аударғысы келген орыс шаруалары әдетте ең алдымен жер көріп қайтушыларды жіберді. Олар өздеріне қолайлы деген жерлерді таңдап, қазақтардан жалға алды, жыртып тұқым септі. Жердің құнарлы екеніне көздерін жеткізген олар ұзақ мерзімді жалға алу жөнінде келісім шарттар жасасты. Өздерінің жерлестерін неғұрлым тезірек жетуге шақырып, жанталаса әрекет етті. Орыстардың елді мекендері пайда бола бастады. Кейін ол жерлер өзінің бұрынғы иелері байырғы халықтан тартып алынып, қоныс аударып келген орыс шаруаларының иелігіне заңдастырылып берілді. Шаруаларды ішкі Ресейден Қазақстанға қоныс аударту жөнінде алғаш рет бастама көтерушілердің бірі Жетісудың әскери губернаторы Герасим Алексеевич Колпаковский еді. 1868 жылы оның тікелей басшылығымен Жетісуға шаруаларды қоныс аудару туралы уақытша ережелер жасалды. Онда қоныс аударушы шаруаларға бірқатар жеңілдіктер мен артықшылықтар беру көзделді. Шаруалардың әрбір ер азаматына 30 десятинадан жер телімі бөлінді. Олар барлық алым-салық түрлерін төлеу мен міндетті борыштарды атқарудан 15 жыл бойы босатылатын болды. 1889 жылы ауыл тұрғындары мен шаруалардың қазыналық жерлерге ерікті түрде қоныс аудару туралы ереже бекітілді. Ол бойынша Ішкі істер министрлігінің рұқсатымен қоныс аударуға рұқсат етілді және қоныс аударуға рұқсатты тек сенімді, құрметті адамдар ғана алды. Қоныс аударушылар Жетісу, Ақмола және Семей облыстарына ағылды. 1892 жылы Транссібір теміржолының құрылысы басталды. Ол Қазақстанның солтүстік өңірін басып өтті. Мұның өзі қазақтардың жергілікті жерін 4,2 миллион десятинасынан қосымша тартып алуға жеткізді. Теміржол құрылысы шаруалардың қоныс аударуына неғұрлым ұйымдасқан сипат берді. Қоныс аударушы шаруалар адам тасуға бейімделмеген қолайсыз вагондарда тасып әкелінді. Ереже бойынша жергілікті халықтың басы артық жерлерін, ондағы суару жүйесі мен су көздерін қоса жаппай тартып алу көзделді. Патша үкіметі қоныс аударту басқармаларына қазақтардың жерлерін тартып алуына және оларды ғасырлар бойы ежелгі отырған атамекенінен күштеп қуып шығуына толық құқық берді. Қоныс аударып келген шаруалар өз алдарына жеке болыстарға біріктірілді.
Алғашқы кезде олар уезд бастығына бағындырылды, кейіннен шаруалар бастығы деген лауазымды қызмет пайда болды. Ішкі Ресейдегі шаруалардың Қазақстан аумағына қоныс аудару қарқыны мұндағы байырғы халықтың жерін жаппай тартып алуға ұласты. Қазақтар өздері ғасырлар бойы отырған ежелгі қоныстарын, ондағы қыстауларын, ата-баба зираттарын тастап, қиыр шеттегі құнарсыз жерлерге көшуге мәжбүр болды. Отаршылдық саясат келімсек орыс шаруалары мен жергілікті қазақтардың арасында ғана емес, қазақтардың өз араларында да жанжалды дау-дамайлар тудырды. Тартып алынған жерлердің ең жоғары мөлшері Қазақстанның солтүстік аймақтарындағы неғұрлым құнарлы жерлер еді. Мәселен, қоныс аударып келген шаруалар қорына деп Омбы уезінде бүкіл жердің 52%, Қостанай уезінде 54%, Ақмола уезінде 73% тартып алынды. 19 ғасырдың екінші жартысында Қазақ даласында теміржол магистралы салына бастады. 1901-1905 жылдары Орынбор-Ташкент теміржолы салынды. Оның ұзындығы 1668 километрді құрады. Орынбор-Ташкент теміржолын салуға 40 мыңға жуық қазақ қатысты. Орынбор-Ташкент теміржолы Перовск уезінің экономикалық дамуына өз әсерін тигізді. Құрылысшылардың көбі қазақтар еді. Негізгі теміржол магистралының құрылысы кезінде Перовскіде 1852 адам жұмыс істеді. Қаладағы жердің барлығы мемлекет меншігі саналды. Суармалы алқаптар Ресейден көшіп келген шаруаларға беріліп, жергілікті халық құнарсыз жерге ығыстырылды. Мысалы, жер өлшеуші Каплун жасаған картаға қарағанда, Перовск қаласында 7127 десятина құнарлы жер жергілікті шаруалардан тартып алынған. Жолдың іске қосылуымен Перовскіде патшалық Ресей позициясы күшейді. Петербургтен тікелей әскери жолаушы жүк тасымалы орнатылды. Басында әскери стратегиялық мақсатпен салынған Орынбор-Ташкент теміржолы өзінің басты міндетін орындаған соң, біртіндеп орыс капиталистерінің өз капиталын көбейтетін құралға айналдыра бастады. Қазақтардың дәстүрлі өмір салты өзгере бастады. Қазақ шаруашылығына тауар ақша қатынастарының енуі және натуралдық шаруашылықтың ыдырай бастауы, шетке жұмыс іздеп кетушілер мен жұмысқа жалданушылық кең етек жайды. 1901 жылы Перовск қаласынан қазақ халқынан шыққан табыс іздеп келушілер арасында 3033 қара жұмысшы болған деген дерек бар. Олардың көпшілігі теміржолды жөндеу және вагондарға жүктеу жұмыстарын атқарған. Ол жұмыстар жылдың әртүрлі уақытында және әдетте ұзақ мерзімде жүргізілген. Жұмысшылардың басым бөлігі Орынбор-Ташкент теміржолының жөндеу жұмыстарына жалданды. Қазақстанның оңтүстік аудандарының экономикалық және саяси өмірінде ең маңызды рөл атқарған Перовскі Сырдария облысының орталығы ғана болып қойған жоқ. Сонымен қатар Түркістан генерал-губернаторлығының билік органдары орналасқан саяси орталық қызметін де атқарды. Қаланың рөлі теміржол салынған соң бірден өсті. Екі жолдың тоғысында орналасқан Перовскі Ресейдің тауарларын Түркістанға таситын транзиттік пунктке айналды. Сол кезде салынған вокзал қазірге дейін сақталған. Еңселі ғимарат бірнеше күрделі жөндеуден өткенімен негізгі құрылымын жоғалтқан жоқ. Бүгінде Алаштың анасы атанған қалаға келген жолаушылар вокзал ғимаратын көргенде тағылымды тарих табалдырығынан аттағандай әсерге бөленері анық. Ал енді оқушылар бүгін алған білімдерді бекіту мақсатында бірнеше тапсырма әзірленді. Назар салып тапсырмаларға мұқият орындауды ұсынамын. Бірінші тапсырма бойынша
Қазақстан аумағына шаруаларды қоныс аудартудың 1, 3, 5 себебін атаңыз. Рахмет, балалар. Тапсырмамызды тексерейік. Қазақстан аумағына шаруаларды қоныс аудартудың себептері. Бірінші себеп – шаруалар бүліншілігінің өрши түсуін болдырмау. Екінші себеп – қоныс аударушы шаруалар есебінен қазақ өлкесіндегі өзінің сенімді тірегін қалыптастыру. Үшінші себеп – қазақтарды отырықшы өмір салтына көшіру. Төртінші – шаруаларды жергілікті халықты христиан дініне енгізумен орыстандыруда пайдалану. Бесінші себеп – Қазақстанды Орыс империясының мол астығы бар қоймасына айналдыру болды. Бірінші тапсырманы сәтті орындадық. Енді келесі тапсырмаға назар аударамыз. Қазақстанды жаппай отарлау мақсатында қабылданған ережелердің ерекшеліктерін жазыңыздар. Барлығымызға сәттілік, жұмысты бастаймыз. Жақсы, жауапты тексеріп көрелік. Қазақстанды жаппай отарлау мақсатында қабылданған ережелердің ерекшелігі. 1883 жылы қабылданған ереже бойынша жан басына шаққанда 10 десятина жер бөлінді. Түрлі салықтарды төлеуге 5 жылға жеңілдіктер берілді. 1889 жылғы ереже бойынша қоныс аударуға Ішкі істер министрлігімен рұқсат етілді. Қоныс аударуға рұқсатты тек сенімді, құрметті адамдар ғана алды. Келесі 1891 жылғы ереже бойынша 1891 жылы көктемнен бастап қазақ даласына кіру қоныс аударушылар үшін ресми түрде жабылды. Тамаша, балалар. Жақсы, екі тапсырманы жақсы орындадық. Келесі тапсырма менің өлкем тарихы терең өлке тапсырмасы бойынша қаламыздың тарихына назар салайық. Бұл тапсырма бойынша интервью әдісін пайдалана отырып, Ақмешіт апталығы басылымының журналистінің сұхбатына жауап беріңіздер. Сұрақтарға баса назар аударып, мұқият болыңыздар. Ақмешіт апталығы басылымының журналистінің сұхбатына берген жауаптарыңызды тексеріп көрелік. Бірінші сұрақ бойынша Перовск қаласында 7127 десятина құнарлы жер жергілікті шаруалардан тартып алынды. Бұл жерлер Ресейден көшіп келген шаруаларға үлестірілді. Тамаша. Келесі сұрақ. Орынбор-Ташкент темір жолы Перовск уезінің экономикалық дамуына өз әсерін тигізді. Темір жол магистралының құрылысы кезінде Перовскіде 1852 адам жұмыс істеді. Өте жақсы. Келесі сұрақ. Қазақстанның оңтүстік аудандарының экономикалық және саяси өмірінде ең маңызды рөл атқарған Перовскі Сырдария облысының орталығы ғана болып қойған жоқ. Сонымен қатар Түркістан генерал-губернаторлығының билік органдары орналасқан саяси орталық қызметінде атқарған. Қаланың рөлі темір жол салынған соң күрт өсті. Керемет, барлығымыз туған қаламыздың тарихына назар аудардық. Туған қаламыздың тарихын білу бізге міндет. Жақсы, балалар, енді сабағымызға кері байланыс жасайық. 321 әдісін қолданайық. Яғни, бірінші, бүгінгі сабақта ұнаған 3 тұжырымды жазыңыз. Екінші, бүгінгі сабақта кездескен 2 қиыншылықты жазыңыз. Үшінші, бүгінгі сабақта есте сақтау керек 1 мәліметті жазыңыз. Өтілген тақырып баршамызға түсінікті болған болса, тақырып бойынша үй тапсырмасын жазып алыңыздар. Қазақстанның көпұлтты ел атануына патшалық Ресейдің қоныстандыру саясаты қаншалықты әсер етті тақырыбында эссе жазыңыз. Эсседегі сөз саны 150 мен 200 сөзді құрауы тиіс. Жақсы, балалар, бүгінгі сабақта
қызықты да мазмұнды мәліметтер алдыңыз деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.